Ассалаумағалейкум жігіттер, қалайсыңдар, жақсыңдар ма? Төртінші атқарылатын қадам ол бізде су ішу. Яғни әр адамның қолында бар нәрсе, ол бізде су, H2O, вода. Water, білмеймін қалай ағылшынша произношение дұрыс айтылады. В общем, түсіндің, бұған да қатысты мен бір нақты осындай бір адамда пайдасын тигізеді деген сияқты ғылыми зерттеуде қараған жоқпын, бірақ өзімнің басынан өткен тәжірибе бойынша айтатын болсам, ол мынау менің ойымша, мынау су ішкен кезде адамның метаболизмі жақсара түседі де, және зат алмасу процестері жақсы іске қосылып, мынау жаңағындай срывтан кейінгі хреновый бір сондай сезім болады ғой, мә деп жүрген андай бір жүресің ғой, енді бір овощ болып ше, сол состояниеден тез шығу үшін адамға көптеген су ішу керек. Енді нормамен ішесің ғой, примерно жаңа шайдан бөлек құр обычный крандағы су 1-1,5 литр мүмкін нормально болады. Сол кезде сенде сондай бір хреновый сезімнен, хреновый сондай бір күйден тез құтылып шығуың үшін септігін тигізетін нәрсе ол су. Бұл бізде 4-ші қадам болды. Қуатты бол. Алдағы уақытта тағы да 3 видео осыған қатысты 3 кеңес айтылады. Қуатты бол.